Алғаш рет оңтүстік цирк ұжымы мен Қазақстан Шымкент телеарнасы бірігіп ұйымдастырған күш атасын танымас байқауы мәресіне жетті. Екі айдан бері көпшіліктің назарында болған нағыз қара күш иелерінің сайысына еліміздің бар аймағынан бағын сынамаққа 200-дей нар тұлға келді. Жеңіске жеткен кім? Келесі бейнематериалда. Қазақ хандығының 550 жылдығы көпшіліктің көзайымына айналған жобаны ұйымдастыруға түрткі болған мерейлі мереке осы. Оңтүстік облысқа әр жерден ат терлетіп, Қазақтың жауырыны қақпақтай жігіттері күш атасын танытуға келді. Бұл жоба бұл Қазақ хандығының сол баяғы құрылуынан бастап, сол кездері еске түсіп, ата бабаларымыздың сол кісілерді еске алып, мына Құдай қаласа, мына Қазақстан республика болды, республика болған осындай өзгеше бір ерекше сезімге бөленді. Қуанып отырмыз, осындай тележоба ұйымдастырып, соны еске түсіріп отқаны кейін, соған барынша атсалысып, қатысып отырып. Ең мықты атануға әркімнің ақталасы болды, алайда тек 6 азамат финалдық бәсекеге жолдама алды. Доданың қыза түскен сәт осы, жан жақтан келген жан күйелер жанын шүберекке түйіп өз сайыскеріне дейін беруде. Талаптың талайын бағындырған азаматтар ақтық бәсекеде 32 келі салмақтағы гіртасын көтерді. Біздің қазақ батыр халық болған, біздің қазақ жаугер халық болған, біздің қазақ өте мықты халық болған, күшті-күшті қазақтың небір батырлары дүниеден өткен, осы қазақтың осы кең байтақ жерін сол мықты бабаларымыздың арқасында қорғалып қалған. Жобаның басын ұсыныс жасап бастаған кезде неше түрлі пікірлер айтылған. Көп болса 100 көтеретін шығар, 100-ге де жеткізе алмау мүмкін деген сияқты ойлар айтылды. Тоқтамастан 301 көтерген кісі бар. Шын мәнінде көзіміз жетті, қазақтың небір мықтылары бар екенін. Талай мықтыны шаңғаптырып алдына жан салмағандардың ең үздігі де осы күні анықталды. Көрерменнің тағатын тауысқан жеңіс сарағаштық 27 жасар Бақытжан Тұрдықұловқа бұйырды. Барлық қатысушылар марапатқа қол жеткізді. Келген көрермен өнер ордасы оңтүстік цирк пен біздің телеарнаның біріккен жобасының арқасында таңғажайып қойылымдарды да көріп көз қуантты, көңіл сергілтті. Нұргүл Тапаева, Руслан Тілеуберді, Бақыт Байларов, оңтүстік ақпарат.